durdun ba? Aynalay, mene tağı da bir taŋ attı. Aynaldım senen altınım, salatın menin ən jırım. Renjitpey anasın eş kaşan, qam korşım bolşı ər qaşan. Aynalay, köjedim, kılın şağın büpeşim. Dünyaya sağ kelsen, sol qoy menin tilegim. Koya koy canım. Altınım. Kitap okup vereyim be. Tınday koy. Ata babalarımız kanday bolgan. Olu dala. Gasırlar boy urpak ötürgen. Ken baytar kazak yeri. Halkımız onun kadir kasiyetin jaksı sınır. Jogarı olu dala. Ғасырлар бойы ұрпақ өсірген кең байтақ қазақ жері. Халқымыз әлем қадір қасиетін жақсы түсініп, жоғары бағалаған. Ол көне заманнан бері ұрпақ өсірген ата-бабаның мекені. Ол тек қана жеріміз. Ол біздің отанымыз, алтын бесігіміз, кіндік қанымыз тамған жер, алтын құрсақ анамыз. Адамзатта екі ана болады. Жарық дүниеге әкелген анасы, және де осы дүниеге өз бауырында алматы өзінің жүрек анасы, туған жері. Адам баласына туған жер, ел, атамекен, атамшылық, отан деген ұғымда жүрегіне жатады. Атамекен, туған халқының мекен еткен ата бабамыздың қонысы. Менің атым Хадиша. Жасым 47-де. Бұйыртса, 13-ші баланың анасы боламын. Жер бетінде әйел болып жаралғаннан қиын еш нәрсе жоқ шығар. Егер менде мүмкіндік болса, мен босанбас едім. Бірақ менің күйеуіме қыз баласы. Ол өзіне мұрагер ретінде жан-жарымды шын жүрегіммен жақсы көремін. Одан айырылып қалғым келмейді. Екеуміз қол ұстасып бақытты ғұмыр кешу үшін босанудан басқа амал жоқ. Мен іскер әйелдер қауымдастығының мүшесімін. Мәслихат депутат. Осылай жүремін деп тұрмысқа өтеге шықтым. Қартайғанымда қу тіземді құшақтамай, Ержан екеумізге осы бала алданыш болды. Қаладағы әйелдердің қал жағдайын көріп, көзбен көруді жөрдім. Вип палатаға жатпағандығының себебі де осы. Мақсаттарыма жету үшін мен барлығына барам. Бірақ бір жаманы мына фигурамның бұзылатыны.
Так, а что пили? Сок, кофе, что ли? Жанна, кофе болмайды ғой енді. Хан қысымыңызда көтеріліп кеткен. Так, Раушан, допигит по одной таблетке два раза в день. Хорошо. И түстен кейін терапевтің қабылдауына. Хорошо? Хорошо. Жанночка, кофе отменить. Все. Хорошо. Угу. Один, аяғымыз. Қыдырбаева Айман. Жасы 40-та. Тұңғыш баласына аяғы ауыр. 36 неделя. Так, Айман бақытамна анықтайыңыз қалай. Жақсы, Венера Айбайды. Бірақ түнде аздап болдым. Айман бақытамна сол үшін сізді бір палатада емдейді деді. Раушан, бірінші палатаға ауыстырамыз. Жоқ, Венера Айбайды жоқ. Маған өше ұнайды. Көпшіліктің арасы оның үстіне мына қыз келіншектерге де үйреніп қаппын. Ешқайда бармаймын. Айман бақытына бала қозғалысы соңғы рет қашан болды? Кеше. Кеше? Ия, кеше. Ешкім мазалап тұрған жоқ қой. Бәрі жақсы. Бірақ Айман бақытына сізді музейге жіберейін, баланың жүрек соғысын тексеруіңіз керек. Не болып қалды? Байқамаңыз бар ғой, дұрыс байқамаңыз. Жақсы болды. Назначение жасайды. Байқамаңыз. Раушан, иә, срочно на музей. Хорошо. Жәнібекова Насым, жасы 25-те, тұңғыш баласын аяғы ауыр, 16-шы неделясы. Жәнібекова, ішіңіздің ауырғаны басылды ма? Иә, қазір жақсы болды. Венера Айтбаевна, бірақ бір күн жақсы, бір күн жаман. Ол енді қалыпты жағдай ғой. Анализдеріңіз жақсы, сізді шығара берсек болады. Венера Айтбаевна, кеше түнде белім қатты ауырды. Қай жеріңіз ауырды? Мына жер. Так, ал қазір? Қазір жақсы. Еш жерде ауырмайды Венера Айтбаевна. Бұлар төмелейді, төйдей қалады, білесіз ғой. Раушан, маған укол салған жоқ. Сосын Венера Айтбаевна, сізде витаминдердің бәрін алып тастағансыз, түсінбедім.
Жанабекова, сохраняющую терапию провели. Симптомы угрозы купированы. Сделаю назначение, будете принимать амбулаторно. Хорошо? Раушан, готовьте на выписку. Хорошо. Вопросы есть? Жок. Ну все. Ай, енді врач келіп тұрғанда айтсайшы енді жоқ жоқ демей. Түнімен ана жерім ауырды, мына жерім ауырды, мазамыз алдыңғы тіпті бізді. Көрдіңіз ба Венера Айтбаева? Мына сіздің медсестраңыз сондай тәрбиесіз. Әй, шырағым. Извините. Бізде новенькая. Ата Айнур. Фамилиясы Жүзімбек. Сарат Айнур. Жасы қаншада Айнур? Korkma, korkma, korkma. Neden girdin? Korkma. Şansın açıda. Neşe gelsin? Aynur. Aynur, neşe gelsin? Korkma, korkma. Aynur. Kança dasın? Aynur, Aynur. Şansın kança da. Appa! Ben özümde kişiye olsa bölümünü kaç ayında hissetmiyorum.
Венера Айтбаевна. Да, Жанночка. Айта беріңіз. Мынаны ала салыңыз. Что это? Вы что, Жанна? Венера Айтбаевна, мен тіленші. Жанна, бұл менің жұмысым. Одатша балаңызға бір нәрсе алыңыз. Жарай ма? Венера Айтбаевна. Уайымдамаңыз. Еш қашан бұлай жасамаңыз. Алыңызшы, Венера Айтбаевна. Жанночка, кофе отмените, хорошо? Қыздар, келіңіздер шайға. Жанна. Қазір. Қазір. Назым, келе ғой. Қазір. Қайнап тұрған су бар ма екен, а? Бар, көрші. Айнур, Жанна. Айнур, келе ғой шайға. Айнур, қызым келеші. Айнур, қызым келе ғой. Айнур! Айнур! Осылар бар ғой, осылай енді тас терең бола қалады. Хадиша апай, көрдіңіз бе? Әдейі істеп отыр. Осылар бар ғой, ана сүті аузынан кетпей жатып, қулық, сұмдық дегенді қайдан біледі осы? Соны айтамын. Масқара ғой мыналар. Қазіргі жастардың барлығы да сондай. Құшы маған. Қойыңдар қыздар, жазған бала не біледі дейсің? Түспендер, өздерің де жас болдыңдар ғой. Хадиша апай, біз де жас болдық. Біз де ойнадық, күлдік, шығатын жігітімізге шықтық. Дұрыс айтасыз. Бірақ тіпті бар ма, мынау сияқты бесіктен белім шықпай жатып, жүкті болып қалғанымыз жоқ. Қойсаңшы Жанна, бейкүнә қызда не ақың бар айналайын? Қайдағы бейкүнә, Хадиша апай? Мынау нағыз күнәһар, нағыз сұмырайдың өзі? Дәл өзі. Дұрыс, дұрыс айтып тұрсың Жанночка. Мен бар ғой тіпті. Менің қызым осылай болса. Құдай сақтасын, мен не істейтінімді білмейтін едім. Сонда не істеуші едің? Анау ауруханаға апарып, баланың басын айналдырып, жасанды түсік жасатып, нағыз күнәһар сайтанына сен боласың. Хадиша апай, дұрыс айтасыз. Мына қызға аборт жасату керек. Жасатсын абортты. Жетті енді қыздар. Ауыр сөз айтып, желкелей бермеңдер. Болған істі қайтара алмайсыңдар. Батылдығына таң қалып отырмын. Қайдағы батылдық? Қайдағы батылдық? Бай өзі жап жас екен. Сен ғой? Қандай ит? Қандай ит деген сұрған қырына қыздар. Хадиша апай, тұрмыстағы қыз ғой ол. Айтты ғой жоқ. Ол демагогия. Я сұра. Қазір статистика бойынша жасанды түсік жасату жас өспірімдердің арасында көбеюде. Қаланың қызыне, ауылдың қызыне олар аборт жасатудан теңесті. Ал жастарға қызық қана керек. Дұрыс айтасыз. Қойыңдар қыздар, қойыңдар. Оңай дейсің бе? Жетінші палата уколға тездетеміз. Хадиша апай, осындай қызда ертең барлығымызға ауыл таратады, айтпақ тілейміз. Назар, жақсы сөз сөйлеші айтамын. Хадиша апай, мен шығыстай. Аллаға шүкір. Жағдайың қалай? Жақсы. Шырағым, күнің қашан? Ауылда ек қой жендеп жатыр. Иә. Аш болып жүрген жоқпын, абай. Ек қой қалай тауса? Біреуін сенің жаның аман қалсын деп анау доғдырларға беремін. Екіншісін өзің қалжалайсың. Иә. Айтпақшы, ұмытып бара деген. Екеуміздің неке куәлігін алдым. Баланды өз атыма жаздырам. Иә. Ағай, мен мектепке барғым келеді.
мектепке бирсин бе? Айя, мектепке барасын. Окууга да түшөсүн. Эң алды мен сен аман эсен болсан. Жарай ма? Сен уайымдама. А мен кайтайын. Ана, ауылда жүретін автобусқа үлгерім керек. Қасымда ғана көрші, көмекші шопанда күніге арақ ішіп жүр. Былтыр ана күйікті ерт алдырғанбыз. Ана туылған қозынар шетінен қырылып жатыр. Мен қайтайын. Ағай, тұра тұрыңызшы. Апам неге келмеді? Апам... Апам, сен босанған соң келем деді. Ау, қолдан шаштай, апаш. Сәлеметсіз. Саламатсыз, апаш. Кімге келдіңіз? Сәлеметсіз. Зина! Зина! Мына жерде адамдардың барлығы кіріп шығып жүр ғой. Мына жерде проходной двор ма не? Жүзімбек! Әй, Жүзімбек! Жүзімбек! Әй, не қылып отырсың? Саған да артынан приглашение керек па? Бол алдыма түс, бол! Так, мамашалар, жан жақтарыңды жинап, тап жинақтай болып отырыңдар. Жарай ма? Жарай. Қазір обход болады. Врач келеді. Жүрді ғой, иә? Қане? Қайда келесіз? Шығыңызшы, шығыңыз. Раушан. Ол кісі маған. Сізге ма? Жарайды. Ол да кіріңіз. Бірақ көп отырмасыз, жарай ма? Жарай. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Қыздар шешіп. Әкем, иә. Айманжан, жолдасың ба? Иә, Хадиша апай, жолдасың ба? Өзі бір қыз мінезді ұяң бала екен. Сау болыңыздар. Жігіттер келісіп алған ба? Келушілер көбейіп кетті ғой, ә? Соны айтамын.
Ayman apay. Жігітіңіз сонда ялша. Я. Бала қалай тұлдыртып жүр екен дейін. Оның ешқандай қиындығы жоқ айналайын. Айман апай, сен үлкен бастысыз ғой. Иә. Ал сіздің жолдасыңыз кім болып жұмыс жасайды? Мүмкін ол сізден де жоғарырақ бастық шығар. Ешқандай да бастық емес. Алыстан арбалағанша жақыннан дор бола демеймін. Өзімнің жүргізушім. Жақсы, жақсы. Отбасында ең алдымен тыныштық керек. Тыныштық болса береке болады. Ал береке болса ынтымақ болады. Мейлі қандай қызмет атқарса да, сені алақанына салып, аяласа болды емес пе, назым? Мен не істедім, Хадиша апай? Үйдегі береке түздері байқалады. Мә, оқы. Sen hiç kaygılma. Canının жарасы әлі ақ жазылып кетеді. Бұл өмірде не болмайды дейсің. Айналайын. Соның бәріне шыдай білу керек, айналайын. Тағдыр сені осы адамның етегіне ұстап қан екен. Енді осыған бекем бол, айналайын. Ол сенің бағың. Айну, жаным, кешірсің мені. Мен білмедім ғой, Айну. Жаным, кешірсің мені.
Terminal.
Естідің ғой біздің ақсақалдарымыздың сөзін? Я! Менің естігенімде қандай шаруаң бар? Ей! Біз сені түсінуге тұрсайық. Сен тәкаппар, тыңда! Құлашты сен, негіз тәнің? Жауап бер! Айт! Жақсы! Айтай! Ол қызды өлтірген себебім, ол мені мазақ етті. Ол қыз сенікі емес еді ғой. Иә, сенікі емес еді. Демек, сендер әлсіз адамдар, тек аяқтарың, қолдарың, көздерің, тілдерің ғана бола. Барлығын емденесіңдер. Жерді, малды, әйелді, барлығын емденгілерің келеді. Сендер оған лайықты емес. Ақсақал! Ақсақал! Бұны өлтіру керек, ақсақал! Тоқтаңдар! Тәкаппарға жаза біреу ғана. Ол жалғыздық. Жалғыз қалдырыңдар. Ақсақал! Жауыз! Тәкаппар! Жұтқыш! Хайуан! Кемел адам болу керек. Айналай, кереме жанна. Назым, айта ғой. Ат жалын тартып мінер, саналық ұрпақ болу керек. Керемет, Назым. Енді сол Google-дан жаттап алайын алайын. Ой, Хадиша апай, Айнұр қызымыз айтсын. Айта ғой, айналай. Инабатты, ибалы, салиқалы, саналы болу керек. Айналай, керемет. Хадиша апай, осы Google бар кезде неге кітап оқи бересіз? Назым, бала тәрбиесі құрсақтан басталады. Бала ана құрсағында жатқанда, анасында жақсы қасиеті көп болса, сол нәрсені тез игеріп алады екен бала. Түсіндің бе? Хадиша апай, қандай бақытсыз. Батыр анасыз, 13 баланы дүниеге әкелдіңіз. Одан асқан қандай бақыт керек әкелерші? Иә. Хадиша апай, сізге қарап қызығам. Ренжімеңіз, жарай ма? Аздап қызғанамын. Айманжан, игіліктің ерте кеші жоқ дегенде, мына баланы аман есен босасын, бәрі оң алып кетеді айналай. 40 деген не ол қыздар? Әлі алыспай, жетіспайлар да әкелесіздер. Иә, бұйырсын, бұйырсын. Жақсы, жарым ырыстеге. Рахмет, Хадиша апай. Қыздар, сендерге де үлкен рахмет. Осы балаларыңыздың алды нешеде? 27-де. 27? Үш келінім бар. Мәссаған. Бірақ келіндермен босанып жүргеніме аздап ұяламын. Хадиша апай, ұялыңыз, ұялғаныңыз дұрыс. Ұяларым түгі де жоқ.
gavharı var. Ne yapayım? Bizim apayımda toktaydın tırı yok, toktamaysın. Kerep desen, nemere kendilerimden bosansam değil mi? Oğlan var, Hadiş apay. Bol dedi, toktamız olsun ben. Hadiş apay, şimdi bulay. Tuğudan korkmayısın ben. Korkan ne, kızlar? Ay, oturun da sana. Yaban kalkastıramız. Ya. Oh, yıkanım. Мынау туған сайын жасара береді екенсің. Жасара? Иә. Босанғаннан кейін денедегі ащы тердің бәрі шығу керек екен қыздар. Ене марқұм сондай ақылды кісі еді. Ей, 40 күн бойы мені қалжалады. Иә, ыстық шай, ыстық сорпа бәрін берді. Үйден де шығармады ғой 40 күн бойы. Сіздің енеңіз мықты кісі. Иә, иманды болсын. Сол кісінің арқасында Құдайдың бергеннен қалай бас тартамыз, қыздар? Дұрыс айтасыз, Хадиша апай. Оны айтасыңдар. Өз туған балаларымды бағып көрген жаным есімін. Ол қалай? Сонда қалай? Сонда қалай? Таңғалатын түгеде жоқ. Басында енем бар болды. Қалғандары бір-бірін қорғаштап, өздері өсіп кетті. Апай, сіз сонда жұмыс істеп көрген жоқсыз ба? Жұмыс істейсің бе? Иә. Жұмысты істеп қатырған жоқпын қыздар. Бір жыл істеймін де декретке шығамын. Тағы да бір жыл істеймін де тағы да декретке шығамын. Мектепте сабақ берген. Мұғалімсіз. Айттым ғой апай мұғалім. Директор қайным әзілдеп жемеше тұқымды көбейте бердім. Сауда бала көбейсе жаңа мектеп ашылады дейді. Дұрыс айтады қайныңыз. Хадиша апай жақында мәжіліс отырысы болды. Сонда осы өзекті мәселе талқыланды. Аналарға жағдай жасау керек, аналардың құқығын қорғау керек дегендей сөздер айтылды. Жақсы. Хадиша апай, қызымды сағынып кеттім. Ой, Жанна, бала деген бал ғой. Жалғыз өскен бала ол өзімшіл ерке болды десе. Дұрыс. Баланығы болған жақсы. Мына менің балаларым сияқты, бауырмал, бір-бірін қорғаштап жүреді. Өмірде не болмайды дейсің? Ыстық қабірге күйіп, суық қабірге тонатын жақын бауыр болмаға не жетсін қыздар? Дұрыс айтасың. Иә. Құдайға шүкір. Осының бәрі қара шалының арқасы. Ой, жыл сайын балалармен демалсын деп курорттарға жолдама алып береді. Апай, қара шалың сағынып кеткен сияқты. Апай, сонда сіздің қара шалыңыз кім болып жұмыс жасайды? Главный инженер Назым. Қойыңызшы. Мәссаған. Апай біледі иә, қандай адам ұстап алу керек. Иә. Сен жол сайын курортқа барып, мынадан демаламын дейсіз ғой, иә? Апай, сана қара шалыңызды қызғанғаннан туасыз ба? Иә, сондай ма? Қыздар. Бұл не үшін? Мына қазақтың кең байтақ даласын игеретін ұрпақ керек емес пе қыздар? Иә, апай. Мына Қазақстанның демографиясы жасасын. Жанна, қазақтың санын көбейту керек қыздар. Көбейту керек. Иә, сабылдау ортасында демографияны ойлайтын адамдар қойыңыздаршы, қайдағы демография? Әй, сендер неге білесіңдер? Енді өздерің де бастарына берсін. Саған 10 бала, саған 11 бала, саған 13 бала. Ау, мен. Қыздар, түскі ас. Иә, шай тамақ ішіп алайық, қарындасым. Мына Жанночка, маған да орныңа сал, иә, қазір барамын. Иә, иә. Алло, саламатсыз ба? Несие бөліміндегі Оспановты шақырып бересіз ба? Алло, есіп тұрсыз ба? Несие бөліміндегі Оспанов Ермек. Алло, сіз мені естіп тұрсыз ба? Несие бөліміндегі Оспанов Ермек Қайратович. Иә, рахмет. Жан? Жан, сәлем. Мен ғой, Назым. Жан, тоқтай тұршы. Мен саған айтайын дегенім, мен врачтармен сөйлестім. Білесің бе, олар маған не айтты? Жан, бізде ұл болады екен. Жақсы емес пе? Айтпақшы, Жан, сөйлестің ба? Маған жақсы хабар айтасың ғой, иә? Ну, Жан, күтіп жүрмін ғой енді. Не? Сен не деп тұрсың маған? Ержан, маған дұрыс жауабыңды айтпасаң,
түсіндің ба? Ет түргенің ба? Айтпа, айтпа маңында айта! Мен сөйлестің. Өзімнің күйім мен. Сенің күйім жоқ еді ғой. Жанночка, не айтасың? Менің күйім бар. Между прочим, біз скоро үйленеміз. Ана үйдегі стервасынан құтылып алай, сразу үйленеміз. Жанна, мен тойыма Хадиша апаймен, сен шақыр. Сен! Оңбаған! Менің отбасымды талқандап! Келген. Айналайындар ау. Осы отырған бәріміз күннен күнге бір табан Құдайға жақындап келеміз. Ал сендер не істеп жүрсіңдер? Құдаймен жоғалып толмаған баламен ойнағыларың келді ме? Немене бала ештеңе сезбейді деп ойлайсыңдар ма? Ішкен жатқан бала ол бәрін сезет. Сендердің бойларыңда жақсы мен жаманды қатар сыныріп жатыр. Айналайындар ау. Кім үшін? Не үшін жүрсіңдер бұл жерде? Құдай ау, күйеуім кетіп қалмаса екен деп. Біреулер бетіме әжім түспесе екен деп. Ал біреулер қартайғанда бала іздейсіңдер. Айналайындар ау, күйеулерімді
Ата, естідің ба? Ана Назым деген бәленің баласы түсіп қалыпты ғой. Өзіне де сол керек. Қарашы, мұнда заттарым. Сегізінші балаңдар, қыздар! Қайырлы түн, балам. Айналдым сенен алтыным. Салатын менің әнжірім. Ренжетпей анасын ешқашан. Қан қоршын бұл шәрі қашан. Ұйықта. Қайырлы түн, қыздар. Жырым, Венера Айтбаевна, осы әннің сөздерім білеспе. Менің де ұмытып отырғаным. Аяғыма шықты кезімде, жолдасымның балаша қуанғанын көрсеңіз ғой, Венера Айтбаевна. Үйдің бәрін, ойыншықтың түрін, түр-түрін алып толтырып тастады. Осы баланы сарылып қанша күтпесеңіз. Бармаған жерім, баспаған тауым қалмады. Ақыры, Алматыдағы Райымбек бабамыздың басына барып зияратты. Сол жерден сондай бір жан дүниемнің тазалығы мен елге оралды. Сол жерде таңға жайып құбылыс болды. Айман Бақытовна, мен ондай нәрселерге көп сене бермеймін. Ол не дегеніңіз, Венера Айтбаева? Адамда бірінші сенім болу керек. Сол кезде ғана Алла Тағала барлығын да береді екен. Қараңызшы, қалай сенбейсіз? Бұл бір ғажап дүние емес, айтыңызшы.
арбан есен. Дүниеге келсе болған Венера айтпай. Айман Бақытовна, маған, маған мекен жайын бересіз бе? Менің бір танысым бар еді, бала көтере алмай жүрген. Мүмкін көмегіңіз. Әрине, әрине берем. Керек болып қалар деп жазып та қойды міне. Алыңыз Венера айтпай. Рахмет, Венера айтпай. Қайда жүр? Сәлематсыз ба, Айман Бақытовна? Сәлематсыз ба. Я, сізді білеміз, танимыз, құрметтейміз дегендей. Кәм. Айман Бақытовна, мен әңгіменің турасын көрсетейін. Жаңа ғана музейдің қорытындысын қарап көрдік, жағдай 1994 емес. Сізге шұғыл түрде операция жасату керек. Жағдай соншалық нашар ма? Алышмаңыз, алышмаңыз. Сізге ұзға болмайды. Қалай айтсам екен, Айман Бақытовна, сіз өзіңіз білесіз. Қазір қалада жаңа үлгіде жаңа клиникалар ашылып жатыр дегендей. Мен де жақында өз клиникамды аштым. Әрине, ондай клиниканы ұстап тұрып та оңайға соқпай, бағасы да сәл-сәл қымбаттау дегендей. Бірақ сізге жеңілдіктер жасауға болады. Бұл жердің не шығы? Жақсы, бұл жерде жақсы. Енді Венера айтпайына де айтқан шығар біздегі кемшіліктерді. Айман Бақытовна, сізді жақсы білесіз. Иә, үкіметте облысымызда қыруар еңбек атқарып жатсыз. Үкіметтің аты үкімет, үкіметтің заты ортақ. Ортақ нәрсе қашанда салғырт салақ. Сен саларда мен салар, етке тұзды кім салар? Айман Бақытовна, айтып отырмын бұл. Менің клиникамда барлық жағдай жасалған. Ең бастысы, сіз онда толыққанды сенімде боласыз. Мына менің визиткам. Сізге шұғыл түрде операция жасату керек. Бес он минут ойлануға уақыт беремін. Алло. Ассалаумағалейкум. Жақсы аға, жақсы. Я, жақсы деп алып қайттық. Аха. Я жұмыстан, жұмысқа шықтым. Аха. А, 11-ші палата. Нұрлан Амангельдиевич. А, келдіңіз ба? Сізге шығып тұрды операция жасап көрдік. Тез-тез ойланыңыз. Аха, әрине. Қараймыз аға, қараймыз. Жақсылап қараймыз, байыңдамаңыз.
жатырсың. Мен қайта оралам. Хадиша апай. Жаңағы әннің басы қалай? Айналдым сенен алтыным. Salatın benim en jırım. Salatın benim en jırım. Renjitmey anasın eşkaşan. Renjitmey anasın eşkaşan. Kam korşum bol şer kaşan. Kam korşum bol şer kaşan. Aynalay köşedim. Aynalayım köşedim. Kolun şağın köpeşim. Kolun şağın köpeşim. Дүниеге сал келсең, дүниеге сал келсең, сол ғой менің тілегім. Сол ғой Мал доғдыры.
Оның өзі байым жоқта келеді екен. Қойдырсын, оған қаралғанша есіктің қасағына асланды туа бер, туа бер. Так, Раушан, значит, на УЗИ, все анализы проверьте и терапевтің қабылдауына кірсін. Хорошо. Доктор қыз. Ау. Ай, мені жібере саш, кешке мал бер, жанбаян жайға ұл, ана енен бар. Жұма бір сіз ауырып келдіңіз. Анализдеріңізді тексереміз, УЗИ-ді көреміз, барлығы дұрыс болса, ауылыңызға жібереміз. Уайымдамаңыз. Жарайды. Қайда шапай? Қайда маған. Ой, рахмет, айналайын. Не ойбай ма? Бірге шай ішіңіз бе. Палатада шай ішпеңдер. Қыдырбаева? О, тексеруде. Ай, қыздарай! Мына доктор қызың мықты екен ғой, а? Я мен де жас кезімде тура осы қыз сияқты сұлу болатынмын. Ауылдың жігіттерінің бәрі маған ғашық еді ғой. Содан маған кукла Барби деген атты тақты да жіберді. Әй, содан мен саулығым ұрады екен. Талып қашып кетті ғой. Әй, кукла Барби. Ау, жүр бәріңіз шай ішейік. Шай ішеміз ба? Иә, шай ішіп алайық. Қолын жуып алайық. Жу. Сабын берші. Бар ма сабын? Иә, бар. Хадиша апай жүріңіз. Әй, жұма келе. Екінші жағы қалың ну орман. Бұл тас тайғатқан ағаштар күндіз сұрғылт бұлыңғырдың ішінде селт етпестен үнсіз тұрады. Әргез күндізде, түнде де адам баласын жаншып, төпеп тастағысы келгендей қалың қараңғылық қоршап алған. Ал олар болса, далаға, кеңшілікке үйренген жандар еді. Олар дегенмен мықты адамдарды өздерін бір рет қана жеңген жұртқа қарсы тұрып, бастарын өлімге байлап, соғысуға бар еді. Бірақ соғыста олар өлмеуге тиіс болатын. Өйткені аттарынан қалдар өсиетте жоқ болмақ. Сондықтан да олар ұзақ түндер бойына гулеген орман ызылының астында батпақтың улы иісін жұтып, ойға батып отыра берісті. Оттардың көлеңгелері оларды айнала үнсіз билеп, секіріп жүрді. Бұл билеп жүргендер көлеңке емес, салтанат құрып жүрген орман мен батпақтың жауыз жын перілері сияқты көрінді. Адамды қалжырататын сары уайым жұрт уайымнан қашып әлсірей бастады. Арада үрей туып, мықты қолдары жіпсіз байланды. Тырп ете алмай қалған адамдардың, қайғысын жоқтаған әйелдердің дауысы әлсіреп шыққанмен соңына қарай қаттырақ шықты. Қайта оралып жау қолына өз еріктерін сыйға тартпақ болды.
ölümden ürkügендер құлдық өмірден де бас тартуды қойды. Сол орайда Данко келіп барлығының өмірін аман сақтап қалды. Данко әлгі адамдарға қарағанда сымбаттырақ еді. Ал сымбатты адамдар әрқашанда батыл болады. Данко келіп бағанағы жұртқа, жолдастарына былай деді. Иә, тасты жолдан алып тастау қиын болар деп ойлаймын. Бірақ әрекетсіз жан еш нәрсеге де ұрынбай. Біз күшімізді неге ой мен уайымға жұмсаймыз? Қане, тұрыңдар, орманға еніп, жарып өтелік. Бұның да бітетін жері бар шығар. Әлемдегінің барлығының да шегі де шеті де бар ғой. Şürümde! Ormanda yenelim! Şürümde! Şürümde! Başlarınızı Danko! Başlarınızı Danko! Şürümde! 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 Ол бізді теріс бастап келеді! Теріс бастап келеді жақсы! Теріс бастап келеді! Теріс бастап келеді! Бастап деген соң бастап келе жатыр! Мұна менде, мұна сендерді бастағылықта ерлік бар! Мен соған бола сендерді бастап келе жатыр! Ал сендерші! Ал сендерші! Өздеріңе көмек боларды не істейсіңдер сендер? Тек қойқыса бардымнан ере бердіңдер. Ұзақ сапарға деп бойда қайратта сақтай алмадыңдар. Тек оралы қойқыса артымнан ере бердіңдер, ере бердіңдер. Данко, сен өлесің Данко. Адам үшін мен не істейм? Не істейм? Не істейм адамдар үшін не істейм? Адамдар үшін не істейм? Не істейм? Адамдар үшін не істейм? Adamlar için yestin! Adam için! Adam için! Sarık! Sarık kırdı! Sarık! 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 Sarık'a komün kokregen kalk ayında! Jülüm soğurum aldı! Lan kanım sürümü! Allah sen kırattın! Yetkin kazan sürüm! Bastamızı Danko! Bastamızı Danko! Bastamızı Danko! Bastamızı Danko! Danko bastı! Ne belirlatar, bilgilişer de ne belirlatar! Altılarla at mutan, atışı yerge şarlatar! At kaynasın kim başar, bilgilerini karagan! Çaltırağın karagan, su beni su ver! Ve belde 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 bel asar! Alta karlı at mutan, şarlatar! Жол! Жол көрдім, жол көрдім! Жол! Жол! Жол көрдім! Жол! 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 Мұны тек бір ғана сат адам байқап қалды. Әлденеден қорқып, батыл жүректі аяғымен басып кетті. Жүрек санжаққа ұшқын болып сасырап бар. Сен... Жол!
Жол көрінді, жол! Жол! Дала адам құрыққандай болып, құна қалды. Жұрт үшін жүрегін от қып жалып, өлсе де қаржуына еш сыйлық мен сұрамаған батыл даңғыл қайратқа таңғалғандай. Қайырлы таң, мамашылар. Рахмет сізге. Алыңыз, алыңыз. Қарындас, Ержан. Мынау сізге. Алыңыз. Алыңыз. Рахмет сіздерге. Ержан, отырыңыз. Рахмет. Біз сізге шақырған себеп. Қуанышымды қалай жеткізем де білмей тұрмын. Сізді мен түсіндіңіз, Венера айтпайына. Мынандай жаста келгенде кішкене тұрмысында қасыма ертіп. Айман шықсын. Айман шықсын, Венера айтпайына. Мен сізді қонаққа шақырамын. Шақырамын, иә. Қараңыздаршы, мына үйге мынандай ойшып қойдым. Қанды алдым, тағы да алдым. Қолыңыз алтын ғой сізге. Қолыңыз алтын ғой, рахмет сізге. Қаймашысын, бір қойды сояймыз. Қаққан жасаймыз, жақсылап тұрып тойлаймыз. Бәріміз бірге шақырам қонаққа. Біреу қайтыс болды ма? Кешірім сұраймын. Иманды болсын, өмір ғой, өмір ғой. Қуанышымды қалай жеткізерімді. Оташа сау керек болды. Біз екеуін де аман алып қала алмадық. Қолымыздан келгеннің бәрін жасадық. Ержан. Айман. Айман қайда? Айман. Айман қайда? Айман. Айман қайда? Айман қайда? Айман! Айман! Айман қайда деп сұрап тұрмын. Айман! Орын кеш берді. Айман! Мен сіздерге сендім ғой. Thank you.
екен деп ойландым. Содан кейін мен... Мен аборт жасадым. Сол күндерді кері қайтар алсам, мен еш қашан олай жасамас едім, еш қашан ондайға бармас едім, азамат. Мен енді еш қашан ана бола алмаймын. Я мен гинеколог, сапожник без сапог. Сен енді бәрін білесің. Енді өзің білесің. Кешір. Thank you.